алматы бішкек тас жолының 44-ші шақырымында 22 жастағы көлік жүргізушісі жүргінші жаяу жүргіншіні қатты жылдамдықпен қағып мерт қылды оқиға жамбыл ауданына қарасты қасымбек ауылының маңында болған әлеуметтік желілерде тараған видеода Lexus маркалы көлікті тізгіндеген ер азамат жүргінші жолағымен келе жатқан әйелді өткізбей қағып бірнеше метр жерге дейін ұшырып жібергені байқалады артынша өзі әрең барып тоқтаған жарақат алған азаматша ауруханаға жеткізілгенімен ауыр жарақаттардан көз жұмған жол апаты бойынша қылмыстық іс қозғалып көлік жүргізушісі қамауға алынды